Қалайсыз апа, сіз жақта бәрі жақсы ма? Қыс жетіп, аппақ ақ ұлпалар басты ма? Періште сынды мейірбанен ғой тірлікте, қуанып жұмақ қақпасын сізге ашты ма? Қалайсыз апа, мінезге бай, ең сымбатты. Ажалдың оғы жараламады ма тым қатты? Жұмада жерге жамбас деген еді ғой, сұраусыз кіріп, араладың ба бір бақты? Туысқа туған елжіреуші едің езіліп, көзіңнен шуақ, сөзіңнен қуат сезіліп, мәңгілік мекен марқайтқан шығар анашым, атана, қызың, жарыңа сүйген кезігіп. Пешке кіріп, жайлылық жанға енді ме? Гүл теріп әкем, күлімдеп таяу келді ме? Анаңыз өрген, жотаңда жатқан бұрынға жұмақтың гүлін ақырын тағып берді ме? Білем ғой апа, алаңдап жүрсің қарайлап, өзіңмен бірге алыстап кеткен талай бақ, шаулығың желмен желбіреп өзің жүрмесең, сұрықсыз, суық көрінеді екен сарай жақ. Сағыныш деген қажытты апа тек мені. Бақшаңа биыл ешкім де жеміс екпеді, сақырлап қайнап тұрса да сары самаурын, қолыңнан ішкен күрең шайыңа жетпеді. Өзіңсіз мынау шарпығандай мағалам дот, жүрердей көргем қасымда дәйім аман боп, шөңгеге емес, шеңгелге құлап жатсам да, құлыншағым деп ұмтылып келер адам жоқ. Солай ғой апа, үйіңнің кетті күйі шын, өзіңді іздеп шарқырам кейде үй ішін, орамалыңды құшақтап жатып ұйықтаймын, жұмақтан жетіп жатқандай ғажап иісің. Сағыныш, аңсау, санамда сансыз арбасты, күндерге күндер, айларым жылға жалғасты, ізіңді іздеп бақшаны кезіп жүрушем. Әттең-ай, әттең, оны да мынау қар басты. Есімің есте, сағыныш қанша жырда жүр, қарайлап тұрсаң, қам көңілімді тыңда бір, омырауыңа басымды тығып соңғы рет шерімді айтып, жылағым келіп тұр қазір. Осылай апа, өткізген сізсіз жайтымыз, қалпыма түсем, қайрылмай маған қайтыңыз. Жұмақта жүрсең, жердегі менде мәзбін ғой. Бақшы апа, әкеме сәлем айтыңыз. Әкеме сәлем айтыңыз.